Ең үздік әкім. Сырдария ауданы Нағилясов ауылының тізгінін ұстаған Сағдат Нұрмағанбетов облыста озат атанды. 30 жастағы әкім ауылдың әрбір тұрғынының талап тілегін тыңдап, елмен етене еңбек етіп келеді. Үздік ауылдағы үлгілі істерді тілшіміз Асқар Тажиев те көріп қайтты. Нағилясов ауылының ажары артып, гүлдене бастағанына 10 жылдан асыпты. Алғашында бұл іске бір реттік көрсеткіш үшін көлгөсір қаржы құйылды деп қарағандар да болды. Ал бүгінде елді мекеннің бейнесі айшықтала түскен, еңселі ғимараттар көп. Мәдениет үйі, мектеп, спорт кешені, мешіт, орталық алаң барлығы жаңаша кейіпке енген. Әрбір нысанды күтіп ұстау ауылды абаттандыру жұмысы назардан тыс қалған емес. 400-ге жуық тұрғынды жұмыспен қамтып отырған Абзал және Католық серіктестігі ауылды гүлдендіруге миллиардтаған қаржысын құйды. Жанашыр кәсіпкер қауіпті індет күшейген кезеңде де халықтың жанынан табылды. Соңғы 10 жыл, 12 жылдың ішінде қазіргі таңда осы 4 миллиардтан жуық қаражат құйылған болатын ауылдың дамуына. Оның ішінде көптеген жұмыстар жасалды, яғни осы орталық алаңымыз бар, мәдениет үйінің алды бар және де осы ауылды жалпылама көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр толығымен. Енді халыққа қызмет ететін қазір орталық алаң салынды. Осы пандемия кезінде шаруашылығымыз халықтың жаңағы денсаулығын сақтап қалу мақсатында дәрі-дәрмекпен қамтамасыз еткен болатын. Оның жалпы көлемі қазір 2 миллион теңгеге жуық. Осы біздің аудан орталығы Тереңөзек кентінде де больницаға кислородный концентратор табыстаған болатынбыз. Ауылдың кіреберісіндегі көз тартар көрікті гүлдердің әр шоғын өз қолымен отырғызған бағбан Феруза Назарова. Ол осы ауылда 11 жылдан бері гүл өсіріп келеді. Гүлзарлардың жалпы көлемі 2 гектардан асады. Онда гүлдің 10-12 түрі бар. Баста бізде гүлдің 3 түрі ғана болған, осы кезде 10-15 түрі бар бізде. Кана, геран, пеларгония, катарантус деген түрлері бар. Осы биыл біз гүлдің бір түрі авалон деген гүлді осы кезде ек көріп атырмыз. Құдай қаласа, жақсы өсіп, жақсы күзге дейін шыдайтын болса, сол гүлді тағы ек келер жылы Құдай қаласа, сол гүлдерді қайтадан егеміз. Мамандығымыз бағбан емес әрине, бірақ үздік ауылға келгеннен кейін үлгілі істерге себепші болсақ деген ниет. Жылына бұл ауылды абаттандыру жұмыстарына 120 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінеді. Ол гүл егу, тал егу және тазалық жұмыстарына осы Дилшат секілді 30-ға жуық адам атсалысады. Біз қазір мынау талды түзеп, кем-кетігін күзеп жатырмыз. Елдің іргесі бүтін, тірлігі тату болу үшін жұртты жақсы іске жұмылдыру аса маңызды. Әрбір шаруаны үйлестіріп, тіршіліктің бабын тауып жүрген Сағдат Нұрмағанбетов. Ауыл әкімі мемлекеттік қызметтегі меритократия сатысынан өткендердің бірі. Жоғары оқу орнын тәмамдаған соң ауыл әкімшілігінде инспектор, маман, бас маман болып еңбек еткен ол 27 жасында елдің ықыласына ие болған. Әкім 3 жыл ішінде 40-тан астам ауылдасының кәсіп ашып, бизнеске бет бұруына ықпал етіпті. Осы мемлекеттік бағдарламалар арқылы 5 кәсіпкер несие алып, еңбек бағдарламасының стартап жобасы бойынша 15 ауыл тұрғыны грант жеңіп алып, осындай жұмыстардың нәтижесінде қазіргі таңда жұмыстық мәселе шешілген деп айтуға болады. Ауыл тұрғыны Арысбек Байназаров ата кәсіптен ажырамаған жан, қолындағы азынаулақ малды көбейтуді көздегенімен орайы келмепті. Оның шешімін мемлекеттік бағдарламадан тапқан жөнсілтеген жас әкім қазір шаруа қорасында бие сауып, ірі қараны бордақылауда. Мемлекеттің қолдауымен 3 миллион кредит алғанбыз, жеңілдетілген несие ғой. Рисктен алдық, мал басын көбейтіп, бордақпен айналыссақ деп жаман болып жатқан жоқ. Сүт бағытында айналыссақ па деген ойымыз бар. Қамыс, алма ал, өзін жаңа сиыр, сауын сиыр алып, Абзал компания ауыл тұрғындарына бір көлік жоңышқа, бір көлік қамыс пресс егін таратып тұр халыққа. Үнемі тынымсыз тірліктің басы қасында жүрген ауыл әкімі 47 үміткер қатысқан облыстық байқауда топ жарып, республикаға жолдама алып отыр. Енді ол қыркүйек айында аймақтың намысын қорғайтын болады. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.